Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – аңдар. Бүгінгі сабақта күнделікті өмірде қолданылатын таныс сөздердің мағынасын түсінесің. Хабарламаны тыңдап, мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересің және заттық сурет таңдайсың. Олай болса, аңдар туралы мәліметтермен таныс болу үшін бейне жазбаны тамашалайық. Аң патшасы арыстан, жемтігімен алысқан, сегіз түрі бар екен, өз үлкен барыстан, саванна. Алып орады, теңбіл-теңбіл жолбарыс, жолбарыс, жолбарыс. Бер алмаймын, ол қабыз, бейбіт өмір сүреді, джунглидің жүреге, Индияда зор алып, білдер өмір сүреді, томсығы су шашатын, білдер, білдер жасасын. Тайгама, тұмсық батпас айнала, бұғылар мен маралдар, жетпеседі қайдада, бұғылар мен маралдар. Нағыз досың, адамдар, қарайу, ақайу, сегіз түрлі барайу, кен күшісі коала, дәтті балды же айу, оншықтарың сегінді. Қандыр қыста ұйқыңды, теңбіл-теңбіл терісі, қарлы шыңның терісі, қарбарысы қазақтың сұлулығы серісі, айналамыз барысқа, кел балалар алыспа. Бейне жазбаны тамашалап болсақ, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздері аңдар туралы қайталайық. Мұқият тыңдаймыз, дұрыс қайталаймыз. Керік. Түлкі. Қасқыр. Арыстан. Қоян. Келесі. Аю, жолбарыс, піл, кірпі. Оқушылар, бұл сөздерді мұқият естеріңде сақтап алыңдар. Олай болса, сендермен тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Аңдар қатарына жататын суреттерді көрсет. Ойлануға уақыт беріледі. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Жауабы. Аңдар қатарына жататын суреттер жолбарыс пен қасқыр. Жарайсыңдар. Бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма. Үй жануарлары мен аңдар қайда мекендейді? Орындарын тап. Жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болса, өз жауаптарыңды біз ұсынған нұсқамен сәйкестендіріп көріңдер. Жауабы. Үй жануарлары түйе мен жылқы, және де басқа да үй жануарлары үй ауласында мекендейді. Ал аңдар орманда мекендейді. Жарайсыңдар. Үй жануарлары мен аңдардың қайда мекендейтіндерін дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Және де бұл ақпараттарды мұқият есте сақтап алыңдар. Олай болса, келесі тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырма. Суреттерге қара.
Мынау бұл сөздерін пайдаланып, диалогты жалғастыр. Үлгі. Мынау не? Бұл керек. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Тапсырманы орындап болсақ, жауабын тексерейік. Жауабы. Мынау не? Бұл арыстан. Мынау не? Бұл түлкі. Мынау не? Бұл аю. Тамаша, бұл тапсырманы да дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Келесі тапсырма. Тыңда, қайтала. Сұрақтарға жауап бер. Оқушылар, менімен бірге қайталаймыз. Арман, сен қандай аңдарды білесің? Аю, піл, арыстан, жолбарыс, қасқыр, түлкі, қоян, кірпі. Арман, аю қайда болады? Аю орманда болады. Піл қандай? Піл үлкен, күшті. Қоян қандай? Қоян кішкентай, қорқақ. Енді сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ. Арман қандай аңдарды біледі? Екінші сұрақ. Аю қайда болады? Үшінші сұрақ. Піл қандай? Төртінші сұрақ. Қоян қандай? Оқушылар, сұраққа жауап берулеріңе сәттілік тілеймін. Сұрақтарға жауап беріп болса, тексерейік. Жауабы. Бірінші сұрақтың жауабы. Арман, аю, піл, арыстан, жолбарыс, қасқыр, түлкі, қоян, кірпіні біледі. Екінші сұрақтың жауабы. Аю орманда болады. Үшінші сұрақтың жауабы. Піл үлкен, күшті. Төртінші сұрақтың жауабы. Қоян кішкентай, қорқақ. Жарайсыңдар, сұрақтарға дұрыс жауап бергендеріңе сенімдімін. Келесі тапсырмаға көшейік. Тыңда, қайтала, сана. Аңдар. Мынау керек, мынау піл, неше керек, неше піл. Мынау түлкі, мынау кірпі, неше түлкі, неше кірпі. Қанеки, суреттерді санайық. Тапсырманы орындап болса, жауабын тексерейік. Жауабы. Екі керік, үш түлкі, екі піл, бір кірпі. Жарайсыңдар, бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Сонымен, бүгінгі сабақта не үйрендім? Күнделікті өмірде қолданылатын таныс сөздердің мағынасын түсіндік. Хабарламаны тыңдап, мұғалімнің көмегімен мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердік. Заттық, сурет таңдадық. Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!